Мен енді Қытай қазақтарын көп осы кезінде біраздан бері зерттеп, солардың тілін, сөйлеу мәнерін, олардың бір ерекшелігін, қасиетін соларды мен қанша жылдан бері енді былай арамызда таныс көп, осындай туысқан соң зерттеп жүрдім де, енді қазір енді нақты іс амалға айналған кезде өзіңді арасына кірдің, міне қор қорылды, бірақ оны жылжыватқан ешқандай не жоқ, толық. Бізге енді мынау құрбан шалынды, амалдар жасалды. Бұл жерде айтпақшы айтып кетейін. Бүгін енді ақпанның 16-сы, соңғы түскен ақша 500 теңге, бүкіл ақша 112663. Жарайды, оныңыз енді кірің бе, осын баған түскені бір өгіз соясындар деген де. Соған жеткізу керек, сондықтан менің де кеше Алматыдағы өзіміздің шәкірттеріміз бар, сол жіберіп мына Серікжанға, енді басында тұр ғой ата жұрт деп, соған жолыңдар деп. Олар енді ол соттасып жатыр, басқа жағдай жатыр, әйтеуір сол жол қалмады. Оның қана қасында бір несі бар екен, жаңағы өзінің алдында тұрған бір әйел зат көмекшісі, соған жолығып айтып кеттік дейді. Бірақ енді айтады, аға дейді, олар дейді біздің сөзімізді түсінбейді дейді. Біз айтып жатсақ, сендер не айтып жүрсіңдер дейді да. Бұл қалай дейді, біз сен ең болмаса қағазға жазып беріңдер деп айтады дейді да. Бұл жағдайдың мен көп кезінің себебі неге, осы енді бізге хабар келіп түсті, жалпы Қытай қазақтарының дейді мына ділдік несі төмен түсіп кеткен дейді. Оларда іштерінде дейді мына Қытай неған жаңағы өзің жеген тамағыменен тамағыменен көп не болсаң, мына өзінің біздің ұлттық түрде өзіміз көретін түсіміз бар, жобамыз. Алла тағаланың қазақ ұлтына түсірген өзінің жол жобасы бар ғой. Ұлттық түрде көретін аяндарымыз бар, яғни ақылдың, жанның дамуына берген жоспары ғой. Сол ұлттық түстен ажырап қойған олар. Бірінен себебі ол жерде әулиенбейлер бір зиратта ненің бәрін тыйып қойған, 15 жыл болды дейді, ешқандай мына қазақтың салтын ұстанбайды. Зиратта өліні риза қылу деген, енді өлген кезде бір құран оқылатын шығар. Сосын оларда дейді мына қытайлық қорқыныш кіріп кеткен. Қытайлардың өзінің қорқатын несі бар. Қытайда мысалы 10 адамға бір полицияны бекітіп қойған, оларда барлық нәрсе жаза тұрған. Сол қытайлық қорқыныш, сондықтан олар келіп оларды сосын жанында Қытайда мысалы адам өлімі деген түкке де тұрмайды да, атып тастау осындай көретін түстері үзілген дейді. Мал деңгейге түсіп кетті. Иә. Сосын отбасымыз қырқылады ма деген көкірегіндегі бір сауалдар бар дейді. Сондай санасы төмендеп кеткен де. Сонан барып дейді бұл жерде дейді ана өздерінің бір мақұлдау ана мінездің іштегі бір нәрсе бар, мысалы мақұлдау, келісу. Яғни сен бір қазіргі осы істеп жүрген ісің, осы жүгіріп осы ата жолын қалайда бір зерттесем деп жүрген, ол сенің жүрегіңнен шығып тұр да. Яғни мақұлдау адам, сенің нанымың. Сондықтан сол Қытай халқының нанымы жоғалып кеткен дейді. Яғни мақұлдау жоқ. Олар сен қанша айта бер дейді, ол түсінген сияқты болады дейді, бірақ ана жүрегіне сіңбейді, мақұлданбайды деп тұр да. Осындай мақұлдау жағдай жоғалып кеткен. Бірақ енді біз енді сол Қытай қазақтары осындай жағдайға түсті деп біз қарап отырамыз ба? Бұл жерде қазір енді осы ақпараттың арқасында осындай халыққа таратын көп адам біз түсіндік деп жатыр. Әсіре көп әйелдер жағы көп қосылып жатыр, бізге тілектес, ниеттес болып жатыр. Яғни біздің қазір істеп жатқан амалымыз бір, құрбандық шалу десе бәрі жинап құрбандық шалып жатыр. Түс көрсең болды, сен сол түсіңге садақамен бекітіп қой десе ол бекітіп жатыр. Осының бәрі жай ғана біз пенде болып тұрғанда амалдарымыз, бірақ Құдайдың бізді тексеру амалдары ғой. Сендер қалай алға басасыңдар, мысалы Құдайдың берген хабарларын сендер қалай орындайсыңдар деген, сол Құдайдың берген хабарын орындайтын біз шамал ғана бір топты қалыптастырып үлгердік 200-дей. Осы біздің осы топтың арқасында, осы ниетінің арқасында енді Алла тағала біз енді Қытай қазақтарының да өзіміздің де ниетіміз осылай Алла тағала тілегіміз жеткізіп, бұған тілек жеткен әруақтар соған енді сұратады. Өйткені Алланың уәдесі бар ғой, 10 адам араларыңда мүмін болса мен ол жерді жоюшы емеспін деген, яғни көмек беремін деген. Сонан енді не басталады? Осыдан біз енді қалайда мынау қазір енді қосылсын, мен айтып жүрген былай да тапсырма беретін, сен Қытайдан келген қазақтар болсын, оларға бізге олардың ақша сұрап жүрген жоқпыз, керегі жоқ ақшаларының. Ақша керегі жоқ, бір 50 теңге болса да әрқайсы арымдасын, 50 теңгеден болса шынымен осы Құдайға құрбандық шалғаннан нанымы керек бізге. Иә, нанымы керек, Құдайға құрбандық шалғаннан мақұлдауы керек. Құрғандық осындай бір Құдай бізді өзгертеді екен, құтқарады екен деп әрқайсы 50 теңгеден болса арымдаса,
50 теңгеден тіптен бір шелпек бір нанның ақшасын салса да осындай алса, біз қалғанды біз өзіміздің арамызда тапсырма берсек, әр қайсысы құрбандық арнайды, біз оны жинаймыз ірі қараға, өткенде сойдық қой. Енді бізге керегі Қытайдың қазақтарын нанымы керек та. Құрысы керек. Олардың ақша керек емес. Сонан не пайда болады? Енді дейді, сонан дейді, ертең мына Қытай астында дейді, тауас дүмпулер бастайды. Жердің асы көрілді дейді, тастар ұшады дейді. Халықтың арасында қорқыныш дейді. Жер дейді, жарылады қайылып. Сондай қобалжулар тұрады, халық үркейді дейді. Үш айда дейді, үш айдың ішінде не бір жарылыстармен дейді, барлық шығын көздер басталады. Енді Қытай қазір осындай лагерь ашып, өздерін шығын, ол өзінің халқын соны анау шығындарды жабуға енді барлық десін жұмылдыратын болады. Яғни ол керінше ол енді қаражатқа мұқтаж болады. Ол керінше мысалы қазақ халқынан алатын тағамға мұқтаж болатын еді. Қазір енді бізге беріп жатыр ғой енді. Ал керінше осылар олап жатыр ғой. Енді олар осылардың сол ұғын өздерінен ауыспайтын болады да, мінекей соған келе жатыр. Енді дейді мынау қазақ жеріне келіп мына заводтарын шалып өздеріне отқан осылардың бәрін шектеу түседі дейді. Бұл шектеу қандай түседі? Біз қазір қазақ халқы уланғанымыз бізде діліміздің жаңа өте жоғарғы сана салай, бізде қарсылығымызда біз өзбек халқынан деп жоғары тұрмыз қарсылық. Яғни біз ділдің қарсылығынан біздің жоғарылығымыз мынау ең мақты деген осы исламды мемлекет меңгерген қай қайсынан да жоғары тұрмыз. Арабтан болса да, арабынан болса да жоғары тұр. Өйткені біздің қазақ халқының әйелдерін қанында мына ақбақтылық қасиеттермен байланысты бар, әулиелік бар. Осы әулиеліктің қазақ халқының қанында сақталған ғой. Сосын біздің сөзіміз ұзын. Сөзіміз ұзын болғаннан кейін ол діліміз қуатты болады. Мысалы бір сөзге біз неше түрлі мағына беріп сөйлей аламыз да. Сондықтан оны біздің діліміз қуатты, сол ділмен қасыл қарсылыққа түсіп кеткен біздің қаз әйелдеріміз осы жерде тұрған өте бір жоғары дәрежеде, онда мына жыландық, қаншықтық сондай қасиет бар. Кез келді ол сосын біздің әйелдеріміз анау мынау кез келген еркекті ол ғана өлтіруге сондай айтқанда былай айтқанда орыстарда бір не бар ғой жаңағы екі аяғы етіп кетті ғана қар жатыр дейді ғой. Сондай қазіргі мысалы көп ажырасу өзі сонан болып жатыр. Мына қыздардың өзінде у бар да, у бар, сол ғана мәңгі бір біріне ғашық болып қосылады. Шамалы ғана жыныстық қатынаспен қуат ауысқаннан кейін ана еркек мәңгіттене бастайды, ол өлімге қарай келе жатады. Бұлар айтқан кезде қара жесірлік қазір бізде көбейіп кетті. Әйелдеріміздің бәрінде қара жесірлік тұр да. Сол қара жесірлік қуат, қара қуат бере бастаған кезде енді ол еркектің әруағы бар ғой, оны тағдырға жазған ғой. Алла тағаладан ол үкім сұрайды да, ол еркек ананы тастап қашады, отбасын тастап әйелінен қашады. Қазіргі осы ажырасудың бәрі айналып келгенде осы жан, тағдыр, мінез үш нәрседен пайда болып жатыр. Енді бұның бәріне біз енді табылған себепші, біз егерде осы өзімізде тұрған жан деген не, жын деген не, осы мінез қаяқтан пайда болады, осылардың бәрі өзімізде тұрған білімді ажыратып тастауға, мысалы білімді осы қоғамымыз, біздің ақын жазушыларымыз осылан көп еңбек етті терістеуге. Олар мына масқапқа бұрылып алды да, масқаптың қысқа білімін алды да, біздің ақылымызды қазыққа байлап қойды. Яғни жын деген ол сенде жоқ, ол деген не, сен сырттан келеді. Намаз оқыласаң жынды боласың. Енді көрдің ба, адам өзіндегі бар нәрсені жоқтаңнан кейін ол шында ол ана ақыл ажырайды сонан. Ақыл танымайды. Қазіргі біз балдар сөйте үйретеміз, сенде жын жоқ, ана мешітке барсаң болды, бес уақыт намазсаң болды, сенікі әр керемет боласың дейді да, біз кейінше қолдан олардың ғана теріс қарай кісілігін өсіріп жатырмыз. Қазір кісі емес, қыз бала кісі емес, ұл деген жоқ. Бәрін кісілік өсіп кеткен да, кісілік өскен сол. Қалғансың ғой дейді. Бәрі кісі болған, өйткені олар ел басқаруды да біледі, дінді де бәрі де ақыл айтып шыға кереді да, сенің мынауың дұрыс емес деп. Өзінің шыққандай ғана білімменен олар қазір енді бәрін жойып жүр. Мінекей осы бұның бәрі де осы қиямет деген осы мінекей. Осы қияметті біз қолдан, өзіміз қолдан осыны ектік біз халқымнан. Енді бұл жерде ғылымды жасынан іздеу керек. Кешеде өткенде де айтып кеттім ғой, мысалы сен де мен де қазір ғылымға кеш қалдық. Бірақ Алла тағала бізге осының орнын толтыруға, бізге сол ғылымға көпір салуға мүмкіндік беріп жатыр.
нұрын беріп атыр. Яғни біз осы қазіргі өзіміздің қысқа ақылымызбен, осы қысқа жағдайымызбен бұрынғы ата-бабаларымыздың әулиелік тұрғыдағы меңгерген білімдерін біз меңгеруге мүмкіндік бар. Білімді біз халыққа таратып егуге мүмкіндік. Бұл жерде қазір мынандай бізде қазақта дейді бар да, мысалы менен қазір осы білімді айтып осын жазып жүрсем, Аллатта мені бір керемет әулие қылып осы хабарласып атады да, мен сізбен сөйлесемін, мен намазды былай қалай оқысам болады, былай айналайын, оның бәрін мен сұрамаңдар, мешітке барыңдар, үйреніп алыңдар, намаз деген тұр ғой дейді, жазулы тұр кітаптары, жоқ сіз айтыңызшы дейді да, бір кезде осылай қылып, иә, майда сұрақтармен деді, оның майдан ар жағында тұр, бұның ар жағын табынып тұр да, осы кісіден сұрасам, осы кісі айтса, осы кісі болса, болды, мен кісілігімді осылай өсіріп жібереді да, мен бір керемет болып кетемін, мен айтамын, жоқ, бұл біз бір-бірімізден алуымыз керек, бір-бірімізді үйренуіміз керек, мен ешкім емеспін. Мен ешкіме, маған Алла Тағала берілген бір өзінің жобасы бар, соны атқарушы ғанамын, соны жеткізуші ғанамын. Қалған халық біз жастарды енді мына ортауым, осы енді келе жатқан сол жастарды, осылардың енді мына уланғандарын бөлек, енді уланғандар басым көпшілігі, бұларды түзеу қиын, бұларға түзеу үшін не істеу керек? Солардың орталарынан сол керемет болашақты меңгеретіндерді шығаруымыз керек. Біз ғылымды, қауымды қалыптастыруымыз керек. Ал осы ғылымды қалыптастыру үшін енді біз осы бір қадам, ертең мына ел билік ауысқаннан біз түзеліп кете қоймаймыз. Өйткені сол ел билікке келетіндердің бәрі сол ғылымсыз уланғандар. Бірақ бұл жерде не келеді? Біз көп ұзамай мынау латын таңбасымен ол келмеске кетеді. Өйткені кер бабаның жазуы ашылады. Енді біздің кешегі мына әр күнағы қабірдің бәрін қазып алып сендер оның бәрін кие қылмаңдар деген осы нелердің бәрін біз бабалардың басын көтеруге мүмкіндік ашылады. Осыдан кейін үш тілмен ғылым болады деген олардың бәрі қазір осылардың бәрі масқара болады мінекей. Міне осыған келіп тұр да, өйткені келесі келген билік қанша деген бір қадам болса да рухани өзгеріске қарай қадам басады, амалсыз қадам басады, халыққа бейімделеді. Бірақ мына адам жалпы біздің ел билеудің саясаты мүлде дұрыс емес. Кезінде коммунистік партияның өзінде де дұрыс еді да, өйткені парторг ол халықтың тәртібін, әдебін, мәдениетін сол дәрежеде қадағалайтын тұғын. Партия сонған, сен ұрлық жасама, осылай ұсыныс жасап отыратынды. Екі сондай басқару болды ғой, партия биік тұрды. Ал қазіргі біздегі партиямызда елбасшы, дүниенді меңгеретін елбасшы, бәрі осындай болғаннан кейін бұл жүйе осы халықты құрдымға құрдың әбілістің жүйесі мінекей. Бұл жерде ғылым мектебі, сөз, мынау халықтың мынау ата дәстүрі, ата заңы деген ол бәрінен де биік тұру керек. Бәрі біздің мәдениетіміз, барлық біздің экономикамыздың бәріміз соған бізді адамдықты, қазақтың ұлттығын, қазақтың осы болашақ қалыптастыруға адамдық құндылыққа қызмет ету керек та. Біз адамдық құндылықты қазір мына дүниеге қызметке қойып қойдық. Осыдан кейін біздің елбасымыздан бастап бәрі түнде жатарда ақша санап жатады. Таңертең көзін тырнап аша салады да ақша санай бастайды. Міне, пәле жерде апат болыпты ғой, соған қанша ақша бөлу керек деген сияқты, сол менен қорқынышпен айтты. Сосын бәрімізге осы нәрсе керек. Біз тек таңертең тұра салып, ал енді мына саясатты өзгертетін де, қоғамды өзгертетін де бұл Абай атамызға айтқандай бәрі дүниеден жалыққан адам керек. Мына жалығу деген тіптен сен қатыннан да жалғасың дейді ғой. Сондай жалыққан, дүниеден жалыққан, тек қана мынау осы ақыретпенен осы ұлттың болашағын, өзінің тағдырын, адамның мінезін ана жанды ойлайтындар болады да. Бірақ жанды ойлау деген енді бұл өте тағда өткен терең құбылыс. Жан туралы бізде қазір өте мәлімет аз, оны жазып терең таратқанмен біз қазір оған сұраныс болмаған деген, сұраныс аз, және оқып оны түсінушілер аз болғаннан кейін оны жазып құр әшейін ертек сияқты менің өзімде құлқым жоқ, беріліп жатқан ақпараттар бар, оны қазір айтқанмен көбісі түсінбейді. Енді біз оны айта бастасақ кезінше маған Арыстан бабам мынандай ескерту берді, айтпа деді да келген адамдарға. Мен енді көп нәрсені маған үйретіп жатты ғой аян менен, соны мен ойладым, неге айтпаймын дедім де оны. Не үшін айтып жатыр сонда маған, беріліп жатыр ғой? Жоқ, айтпа, себебі сен жүрегіңде қарсылығын оятасың дейді. Қазір халықтың бізде 70-80 пайында жүрегінде мына жын туралы, жан туралы ақпараттары қарсылықты әбден соны мына масқабымыз, біздің мына барлық саясат соны егіп қойған мінекей. Яғни хайуандық, адам ғылымсыз адам хайуандық дәрежеге түс
түсіріп қойды бізді. Сонан кейін енді бұл ақпаратты кәнші айтқан бірінші отырған анау ғалымдарымыз оған қарсы, бірінші отырған мына жазушыларымыз қарсы, біздің құқық тілші қоғамы мүлде осы қарсы. Енді қазір осы тілші қоғамның өзі қазір бүкіл елді бүлдіріп атыр.